Ассаляму алейкум уа рахматуллахи уа баракатуху. Сізге Алланың сәлемі, берекесі және мейірімі болсын. Уа алейкум ассалям уа рахматуллахи уа баракатуху. Сіздерге де Алланың сәлемі, берекесі және мейірімі болсын. Хәл хазихи шаджаратун? Бұл ағаш па? Наам, хазихи шаджаратун. Хазихи усратур расули. Иә, бұл ағаш. Бұл пайғамбардың отбасы. Саллаллаху алейхи уассалам. Аллахтың оған сәлемі мен салауаты болсын. Хаза уалидуху Абдулла. Бұл оның әкесі Абдулла. Уа хазихи уалидатуху Амина. Және бұл оның анасы Амина. Уа хаза жаддуху Абдул Мутталиб. Ал бұл оның атасы Абдул Мутталиб. Уа хаза ибнуху Ибрахим. Бұл оның ұлы Ибрахим. Уа хазихи амматуху Сафия. Уа хаза ибнуху Қасим. Уа хаза ибнуху Абдулла. Ал бұл оның әпкесі Сафия. Ал бұл оның ұлы Қасым. Және бұл оның ұлы Абдулла. Уа хаза аммуху Хамза. Бұл оның көкесі Хамза. Уа хазихи ибнатуху Фатима. Ал бұл оның қызы Фатима. Уа хазихи ибнатуху Руқайя. Уа хазихи Зейнаб. Және бұл оның қызы Руқайя, ал бұл Зейнеп. Уа хазихи ибнатуху Умму Кульсум. Ал бұл оның қызы Умму Кульсум.